Нарынқол өңірі ежелден өзінің әсем табиғатымен ерекшеленеді. Әсіресе тау туризмін дамытуға өте қолайлы аймақ болғандықтан, оданға инвесторлар келіп, жаңа демалыс орындары салына бастады. Осы Алматы облысының Райымбек ауданына былтыр 10 мың турист келсе, соның 150-дей Хан Тәңірінің етегіндегі мәрмәр қабығы көруді қалаған. Олардың барлығы шетелдіктер. Осындай әлеуеті бар өңір қазір аудан орталығы Нарынқол мен Шоғансайдың арасын байланыстыратын тас жол төсеп жатыр. Толығырақ Ардақ Айбарлы әңгімелейді. Біз қазір Қазақстанның Швейцариясына баланған Нарынқол өңіріндегі Шоғансай демалыс орнында тұрмыз. Бұл жердің ашылып жұмыс істей бастағанына биыл 6 жыл болды. Мұнда келушілер қатары жыл сайын көбейіп келеді. Туристерді әрине Нарынқолдың әсем табиғаты қызықтырады. Көгінде қазбауыр бұлттар қалықтап, төсінде көк майсасы масатыдай құлпырған Шоғансайда аунап-қунап, қымыз ішіп, саумалмен емделіп жатқандар бүгінде аз емес екен. Оны Швейцарияға татитын жер екен біздің жеріміз. Саумалын сауып, жылыдай ішкізіп жатыр, қымызын шайқап, оны ішкізіп жатыр. Сонау Кореядан, Италиядан келіп елдер демалып кетеді екен. Қол тағамдарын дайындаймыз. Халық күннен күнге жылдан жылға көп келіп жатыр енді. Осы айда әсіресе тек тоқтаусыз сыймай жатқан ел. Бізде енді жаңа евростандарт бір гостиница салуымыз керек. Еуропалық талапқа сай қонақ үйлерге жетіп жығылу үшін ең алдымен тақтайдай тегіс жол керек. Әзірге бұл өңірдегі демалыс орындарына апаратын жолдардың жағдайы сын көтеріксіз күйде. Қазіргі таңда біздің ауданға күніне 30-35 адам демалуға кіріп, қайтадан шығып жатыр. Бұл енді алдыңғы жылдарға қарағанда өте үлкен қозғалыс, өте үлкен жылжу. Проблема да жоқ емес. Жер бар, табиғат аясы бар. Енді бізде қиналып жатқанымыз мына тау арасындағы жолдармен жүру кішкене қиындықтар туғызып жатыр. Мамыр айында Нарынқол мен Шоғансайдың арасын байланыстыратын тас жолға күрделі жөндеу жасала бастады. Бұл мақсатқа облыстық бюджеттен 2 миллиард теңге бөлінген. Оның құрылысы 2020 жылы аяқталады. Жолдың ұзындығы 28 километр. Жолдың ені 7 метр, қалыңдығы 7 сантиметр. Қазір міне асфальт салынып жатыр. Алдында көпірлерді салып жатыр жұмыскерлер. Нарынқолдағы үш қақпақ демалыс орнының ашылғанына 1-2 жылдың жүзі болды. Мұнда келушілер де жолдың жағдайына сын айтуда. Бұл жерде болашақта саятшылықпен, ұлттық ат спорты түрлерімен айналысуға арналған орталықтар мен жылыжай кешендер ашылады. Патшабалық шаруашылығы қазірдің өзінде жұмыс істей бастаған. Ардақ Айбарлы, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан.